Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin kerimet hadisi var. Yani bu aytkan kezde bir adam menin akemde, şişemde mesela lağnet dedi, boğaz söz aytı, ata menin avletime tiyisti, ata babamdı koymay boqtadı, sonmen arılısıp ketsem bolama degen sıyaqtı. Ne bolmasa oğan bir jaman minez körsetsem keyin qaytatın çıkar degen sıyaqtı oylap atır qoy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kerimet bir hadis var. Bunda bizde siratul arham dedi qoy, tuğan tuğusqandık qarım-qatnasy baylanıstıru degen. Sol taqırıpta mınday hadis keledi. Senimen tuğan tuğusqandardı baylanıstırgan adammen tuğan tuğusqandıkty baylanıstıru ol şınayı siratul arham emes deydi. Senimen üzüwdi qalagan adamdarmen tuğan qarım-qatnasy baylanıstıru ol şınayı tuğan tuğusqandık qarım-qatnasy baylanıstıru deydi de. Bul degen ne? Mümin musulmandarda misal ne de var? Haspen urgandı дегенде бизде не бар? Бизде сөз бар. А не болмаса бир адамдар болот. Содан ренжисең, сенин ренжиң босқа кетет. Не де түсінбейтін адамға айтқан сөз жетін демекші. Яғни бұл айтқан кезде мейлінше жақсы тарапта болуымыз керек, жақсы көрсетуіміз керек. Енді мысалы мені айқайлады, орысты, боғауысты сөйледі, менің ішімдегі анау бір шығып қайнап жатқан дүние бар ғой. Сол үшін шариғат оған 3 күн уақыт береді. 3 күн бойы қайнап алшы дейді де, өзіңді үйтті-бүйтті қай 3 күннен кейін басылғаннан кейін онымен жақсы қарым-қатынас жаса. Және ұмытпасын. Лағынетте мынандай бір қағида бар. Көп адамдарда мынандай бір нәрсе бар. Қарғайым сені десе қорқады. Біз қазақ Қырғызстан қатты қорқатын халықпыз. Сондаймыз. Біреу қарғайым десе, біреу жаман дұға қылам десе қорқып қаламыз. Қорқудың қажеті жоқ. Өйткені пайғамбарымыз сұлалай сұрамын мынандай сөз бар. Кімде-кім біреуді қарғаса, лағынет десе ол лағынет дейді, аспанға көтеріледі дейді. Аспан ешіктері оған жабық болады дейді. Ол қайтып жерге түседі дейді. Сөйтіп жаңағы анау қарғап жатқан адам, қарғыс қылып жатқан адамға лағынет барады дейді. Барады да соған мынау қарғалып жатқан адамға барған кезде, егер де бұл кісі сол қарғысқа лайық болса, ол жабысады дейді. Ал қарғысқа лайық болмаса, ол қарғысы қайтадан не қылады? Өзіне келіп жабысады дейді. Қырғызстан магниттен егер десең оған лайық болмасаң қорқудың қажеті жоқ. Өйткені ол саған келмейді. Тимейді. Ал егер лайық болсаң, қорқуға әрекет жаса. Ал енді менің атамды біреу балағаттады, мазақтады, боқтады. Надан. Надандығынан істеп жатыр ол нәрсені. Мен сол балағаттағандық үшін, боқтағандық үшін, айқайлағандық үшін менің ата-анама бір нәрсе болып қалама? Болмайды. Бірақ болашақта ол сол жұмысын жалғастыра бермеу үшін қоғам болып, әулет болып, не болмаса адамдар болып, соған бір іс-шара қолдану керек. Соған бір іс-шара қолдану керек. Шариғаттан ана нәрсе бар. Мынау шариғатта пәк әйелдердің артынан жала жапқан адамдарға дүре соқтырады. Мысалы бір пәк әйел бар, оған түрлі адамдар әртүрлі жала жаптырды. Анамен жүріп кетті, мынамен жүріп кетті, анамен төсек-төс болды, үйтті, бүйтті деген адамға шариғат 80 дүре ұрғызады. Сол сияқты мәселен сондай бір адам болса, соны қоғам болып, адам болып, адамдарға салып, оны жақсылыққа қарай бір кішкене қысымдар көрсетіп туырлауға болады. Кішкентай братикалар болса, бір екі рет жаңағыдай желкесінен қысып, «Ей, бала, есіңді жина» деген сияқты қылыпша. Өйткені ол болашақта ол іске ешкім мән бермейді екен деп кез келген боқтай бермесін де. Кішкене тәртіпке сақ қою керек болады. А бірақ дегенмен жаңағыдай бір онымен араласпай кету деген сияқты нәрседен аулақ болған жақсы.